Бізде қазір телефон деген нәрсе бар. Неше түрлі нәрсе көреміз, а? Неше түрлі үйіне тығылып алып көреді. Азанға шейін көретіндер бар. Бір жігіт кепті. Мен дейді, миым демалмайды дейді. Телефоннан ба десем, дейді. Телефоннан да, телефоннан ми демалмайды да. Ол ауру. Ол ауру болып қалған. Мен үйленуге де қызықпаймын дейді да. Конечно, қызықпайсың, ана бәлені көре бергеннен кейін саған қызығы да қалған жоқ оның. Мына гей деген бәле қаяқтан шықты? Бұл ұятсыздықтан шыққан да бұл. Осы гей деген нәрсе, ер адамда ар намыс болады ғой мысалы да. Ар намыс. Себебі осындай арсыздықтың арқасынан осындай гейлер шыққан да. Оларда себебі ұят жоқ. Алла сақтасын, бұл нәрседен Құдай сақтасын. Шариат тілінде бұлар Лут дейді, Лут алейхиссаламның қауымында бұлар. Бұл ұятсыздық осы нәрсеге алып келеді.